жамбылдықтар! Приветствуем всех участников парада, который проходит ежегодно в центре древнего города Тарас. Балалар мен жастардың музыкалық оркестрлер мен ансамбльдері шеруін бастаймыз! Шеруді бірінші болып Қазақстанның оңтүстік өңіріндегі ең ірі білім, мәдени және ғылым орталығы, университеттердің Еуразиялық ассоциациясының мүшесі Мұхаммед Хайдар Дулати атындағы Тараз мемлекеттік университеті бастайды. Университет Қазақстан Республикасының жоғарғы оқу орындары рейтингісіндегі көп салалы жоғарғы оқу орындар арасында 3 жыл бойы тұрақты 6-шы орынды иеленіп, биыл 60 жылдық мерейтойын атауда. Алдарыңызда Мұхаммед Хайдар Дулати атындағы Тараз мемлекеттік университеті. Детский смех, величайшая музыка природы. Жастары жалын жүректі, өршіл намысты, рухты болса, ол елдің еңсесі биік болады. Өнерлі өлеңдер жасасын. Судьба человечества в руках наших детей.
Тараз мемлекеттік университетінің шығармашыл студенттері республикалық, облыстық және қалалық байқаулар мен фестивальдерге қатысып, жетістіктерге қол жеткізуде. Вокал студиясының тәрбиеленушілері қалалық майдангерлерге мың тағзым атты ән байқауына қатысып, жүлделі 3-ші орындарды иеленді. атындағы Тараз мемлекеттік университеті. Отдать шар земной детям. Дети – это художники мира. Детский смех – величайшая музыка природы. Тараз мемлекеттік университетінің студенттері биылғы жылғы өткен 14-ші облыстық дельфий ойындарында 3-ші және 2-ші орындарды иеленді. Дарынды ұрпақ, ұлт болашағы. Продолжает колонна золотой колыбели образования. Студенты Жамбылского гуманитарного колледжа имени Абая. Победителями областных республиканских конкурсов, посвященных лучшим методическим и воспитательным работам. Алдарыңызда Абай атындағы Жамбыл гуманитарлық колледжі.
колледж имени Абая. Колледж гордится лучшими студентами, победителями республиканских международных конкурсов и спартакиад. Алдарыңызда болған Абай атындағы Жамбыл гуманитарлық колледжі. Шеруде номері 13-ші Тараз Теміржол колледжі жалғастырады. Колледжде 700-ге жуық білімгер, 13 мамандық бойынша білім алуда. Колледж ұжымы 20-дан аса көпұлтты білімгерлерге білім беруде. Номері 13-ші Теміржол колледжінің білімгерлері республикалық, облыстық байқаулар мен спорттық жарыстарда жүлделі орындарға ие болуда. Атап айтқанда, Қыпшақбай Нұрбай Серікұлы 2017 жылы World Skills Қазақстан ұлттық чемпионатының күміс жүлдегері атанды. Айдаралы Бейжігіт республикалық пляж әлемі байқауында 2-ші орын иеленсе, республикалық Ахмет Байтұрсынов оқуларында 3-ші орын иеленген. Ансамбль исполняет попури лучших танцев народа мира. Колледж білімгерлері республикалық самбо, таэквондо, қазақша күрес түрлерінен жеңімпаз атанып, білім ордасының мәртебесін көтерді. Алдарыңызда номері 13-ші Теміржол колледжі. Дети мира всех ценностей мира. Здоровые дети, сильный народ. Ұлт болашағы дарынды жастар. Алдарыңызда болған номері 13-ші Тараз Теміржол колледжі. Шеруде Меркі ауданының өнерлі жастары жалғастырады. Номер 2-ші саз мектебінің оқушылары Санкт-Петербург, Астана, Алматы қалаларында халықаралық және республикалық музыкалық өнер байқауларының жеңімпаздары атанып келеді. Алдарыңызда Меркі ауданының талантты да өнерлі жастары. Приветствуем Меркенский район. На этой земле должна существовать одна раса. Раса детей. Судьба человечества в руках детей.
ансамблі мен үміт балалар мен жасөспірімдер сарайының оқушылары Чехия, Ресей және Турция, Венгрия, Австрия мемлекеттерінде өткен халықаралық республикалық байқаулардың жеңімпаздары атанып келеді. Давайте поприветствуем аплодисментами одаренные дети, Меркенский район. Громче, громче, громче! Дети — наше будущее! Международный день защиты детей. Все районы Жамбылской области сегодня здесь, на центральной площади древнего и святого города Тарас. На площади Меркенский район. Добрые дети — это добрый мир. Балалар біздің болашағымыз. Балалар өмірдің гүлі. Мәңгілік елдің мәңгілік ұрпақтары жасасын. Алдарыңызда болған Мерке ауданының өнерлі жастары